Қаламызда мемлекеттік тілде білім беретін және бүгінде гимназия мәртебесін абыроймен алып жүрген білім шаңырақтарының бірі нөмірі 26-шы мектеп. Бүгінде аталмыш білім ордасында мыңнан астам шәкірт білім көкжиектерін кеңейтуде. Жалпы мектепте сапалы білім беріп, бойларындағы бар күшті шәкірттеріне сарқа жұмсайтын 85 педагог болса, олардың 18-і бастауыш сынып мұғалімдері. Әрине, гимназияның әр ұстазы өзінше мықты әрі беделге ие. Алайда олардың ішінде үміткен Еркін қызының орны ерекше. Саналы ғұмырының осымен 24 жылын шәкірт тәрбиелеуге арнаған ұлағатты ұстаз бұл кәсіпті бала кезден армандаған сыңайлы. Ұстаз болу мен арманым кішкентай кезімнен, бала кезімнен. Менің ұстазым болды Тәшім мұғалім. Сол Тәшім мұғалім ер адам болса да мен сол кісіден көп нәрсені үйреніп, сол кісіге ұқсағым келді. Содан 9-шы сыныпты бітіргеннен кейін Павлодар педагогикалық колледжіне түсіп, соны тәмамдап, Екібастұз қаласына 18-ші мектепке келдім. Еңбек жолым 1994 жылдан басталды, 18-ші мектеп жалпы орта білім мектебінен бастадым. Одан кейін 10 жыл ол мектепте істеп, кейінгі 13 жылды осы 26-ші мектеп гимназиясында атқарып келемін. Мен өзімнің мамандығымды сүйемін, өзімнің оқушыларымды жақсы көремін. Қазақта сөз бар ғой, бұлақ көрсең көзін аш деп. Балалардан кішкене бір дарындылық бойларынан көрсем, соны ашып, ашқанды жақсы көріп тұрамын. Ия, үміткен еркін қызы алдына келген әр шәкірттің бойына білім нәрін сіңіріп қана қоймай шығармашылық қырларында шыңдайды. Мәселен, 1990-ның 12-сі мен 13-ші аралығында Арман қала Алматыда өткен Фариза, Фаризажан, Фариза қыз атты республикалық байқауға шәкірттерін дайындап, бәйгеге қосқан ұстаз еңбегінің жемісін көрді. Себебі үміткен Батаева дайындаған дарынды оқушылардың барлығы жеңіспен және арнайы жүлделермен оралып, қанжығаларын майлап келді және бұл олардың алғашқы жеңісі емес. Мен көбінесе шығармашылық жағына балалармен жұмыс жасаймын. Балаларды мәнерлеп оқуға көп дайындаймын мен сыныбымды. Және де біздің сыныптың оқушылары мәнерлеп оқумен қоса қатар біздің мектебімізде шұғыла би тобында менің сыныбыммен қатысып, билерге әртүрлі өнерлерге қатысады. Тек қана ән айтпайды, би билемейді, сонымен қатар барлық жағынан шыңдай түсемін. Жалпы біз 2016-2017 оқу жылдағы конкурстан бастасақ, мен сол жылы былтыр апара бастадым. Сәлем Астана конкурсында мен сынымдан 16 оқушы биге барды. Оның ішінен 3 оқушы мәнерлеп оқуға қатысты. Барлығы жүлделі орынмен оралды. Би тобымыз 2-ші орынға ие болды. Ал оқушыларым 2-ші, 3-ші орынға ие болып қайттық. Жүлделі орындармен. Енді осы жолы Фариза Оңғарсынованың Фариза, Фаризажан, Фариза қыз атты республикалық байқау болды. Ол балалар және жасөспірімдер арасында өтті. Сайысқа өте көп балалар қатысты. 288-ге жуық оқушы қатысты. Соның ішінен барған оқушыларымның барлығы жүлделі орынмен қайтты. Фариза Оңғарсынова шығармашылығын насихаттап, ақын рухын асқақтату мақсатында ұйымдастырылған бұл сайыстың қазылар алқасы да елге танымал тұлғалар болды. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Майра Әлиясова, Фариза Оңғарсынованың сіңілісі Алмагүл Оңғарсынова және танымал әрі білікті ұстаздар қазылық еткен сайыста топ жару оңай болмады, дейді үміткен ұстаз. Сайыс өте шынайы бағаланды. Өздері айтты, конкурсанттар, сайыскерлеріміз өте көп болғандықтан, сондықтан көп балаларға дипломанттар деген номинациялар берді. Бірақ менің оқушыларым барлығы, бізбен барған оқушылар барлығы жүлделі орынмен қайтты. Бірінші орында нақтырақ айтатын болсақ, бірінші орында мен сыныбым оқушысы Жарқын Бекжан дос бірінші орынға иеленді. Және екінші ас сынып оқушысы Тәттігүл Кәкенқызы дайындаған Шайхислам Әлихан бірінші орынды иеленді. Екінші орынды 10-шы сынып оқушысы Төлеутай Макамадина және 2-ші А сынып оқушысы Еркін Дариға иеленді. 3-ші орынды мен 3 оқушым иеленді. Қайролла Айша, Тасыбаев Нұрмұхамед және Қуандықов Тамерлан иеленді. Барлығы жүлделі орынмен олжалы болып қайттық. Шәкіртсіз ұстаз тол демекші бұл ондаған жылдар бойы сүйікті мамандығы жолында жеткен абыройлы жетістігінің бірі осы алғыр шәкірттер екені сөзсіз. Әлбетте мектептің қала берді қаламыздың намысын аспандатып жүрген ұстаз бен оның өнерлі оқушыларына білім ордасы ұжымының айтар алғысы ерекше. Оқушыларымыздың ішіндегі мына өнерге деген талпыныстары халықаралық, облыстық, қалалық
конкурстарға өте көп деп қатысуда. Яғни бұл балалардың өнерге деген дамытушылықтарын кеңейтуде болып отыр. Мектебіміздің білім саласынан болсын, тәрбиелік жағынан болсын, осы балаларымыздың қазіргі талапқа сай шыңдалуына, олардың әрі қарай дамуына үлкен үлес қосып отырған негізгі осы біздің мектебіміздің ұстаздары. Сондықтан да әсіресе айта кететініміз, осы бастауыш сыныпта өздерінің білімдерін шыңдауда бастауыш сыныптың мұғалімдері, соның ішіндегі жаңағы айтып отырған Үміткен Еркінқызы, жаңағы басқа да бастауыш сыныптың мұғалімдері өздерінің балаларын әрі қарай дамытуда. Айтулы сайыста бабы мен бағы келіскен оқушылардың бірі Жандос Фариза ақынға арнап өткізілген бұл кеште оқушы ақынның әкеме өлеңін таңдап топ жарған. Бізге де жеңісті өлең шумақтарын оқып беруді жөн көрді Жандос. Әкем біреу, анамда біреу менің. Мен жығылсам сенер тіреулерім, олар барда мереке көргенімен, қабақтарын шытқанын түнергенің. Менің досым әкесің жек көреді, бізбен ісі жоқ оның деп сөгеді, жамандайды сыртынан тістенеді, бір-біріне бітпейді өкпелері. Дос тапса да адамдар тапса дағы, әке жалғыз табылмас ақшаға да, жамандасаң әкенді саған әкеп, жақса кесім береме басқа бала. Дауыс ырғағы, интонация және актерлік шеберлік бұл Үміткен Еркінқызының шәкірттерінің бойынан табылатын қасиеттер. Ендеше өмірде адал жар, аяулы ана, ұжымда қадірлі әріптес, ал шәкірттеріне ұлағатты ұстаз бола білген Үміткен Батаева мен оның жеңімпаз шәкірттерін алған асулар мен құттықтаймыз және жетер жетістіктеріңіз көп болсын деген тілек білдіреміз. Дария Досмұхамбетова, Ризабек Жакупов, арнайы жаңалықтар үшін.